Дай давление. Я не даю. Да, это он. Направо опустите. Алаулап жанып жатқан Алға қаласындағы Айымбетов көшесінде орналасқан электр стансасы жалын бүгін таңғы 9:30-дарда тұтанған. Іргедегі ауданның орталығы Алға қаласы мен айналасындағы 7 ауыл осы өрттің салдарынан бір мезетте электр жарығынсыз, жылусыз, сусыз қалды. Электр станция не істеп кеткен жа. Бір өртен көткен жа, неден қосымша қасына тағы бір дүние қосқысы келген ба, сондай бір дүниелер бар. Ауыстырсы ер линия орындарын. Сол кезде жаңағыдай тоқтың несі пайда болған, дуга пайда болған, дуга, электр дуга дейді оны. Сондай пайда болып, содан искра шыққан, искра шығып, сол жанған электр станция. Содан қазір Алға қаласында не жоқ, свет жоқ таңертеңнен. Насостар істемейді, үйлер мұздап бара тұр, су жоқ, суды тоқтатып жатыр. Запас судың үйіне қатап деп ағырып жіберген, пока суда жоқ, свет жоқ. Свет болмай, енді де болмайды, пока свет жоқ. Заправкілер де істемей жатыр, немен моторчиктері қоса алмай жатыр, заправкілер ақырған очередь. Сондай жағдай болып жатыр. Өрт сөндірушілер оқиға орнына хабар түсе салысымен 3 минут ішінде жеткен, қызыл жалынға оранған қақпаны бұзып ашып, ғимаратты көбікпен атқылады. Келген кезде ашық отпен трансформатордың жанып жатқаны белгілі болды. От 50 квадрат, шаршы квадрат. Оның ішінде трансформатордың 20 тонна май бар. Алдын ала суыту жұмыстары жүргізілді. Есіктері бұзылып, ішіндегі трансформатор сөндірілді. Сөндіру кезінде 4 техника, 18 адам жұмылдырылды. Зардап шеккендер жоқ. Қасындағы тұрған басқа да трансформаторлар аман сақталып қалды. Тілсіз жау бір жарым сағат ішінде сөндірілді. Электрик мамандар ішке кіруге мүмкіндік алып, қаланы тез арада электр қуатына қосудың қамына кірісіп кетті. Президент трансформатор жұмысын тазарту жұмысы жүргізілді. Міне, қызметкерлер арнайы келіп, барлық жұмысты жүргізіп жатыр. Ешқандай зардап шеккендер жоқ. Бір сағат ішінде қауіпсіздік жұмыстары аяқталғаннан кейін резервтік трансформатор қосамыз деп жоспарланған. Түске дейін түсірілген бұл видеода сөйлеп тұрған Алға ауданының әкімі Нұрбол Ержанов бір сағат ішінде барлығы қалыпқа келеді деген. Онымен түстен кейін сағат 3:00-де үйлерге әлі электр жарығы берілмегені белгілі болды. Авария салдарын жою үшін қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілді және қажетті барлық материалдар бар. Аварияны жою мақсатында облыс төтенше жағдайлар департаменті мен энергия система жауапкершілігінің мамандары және техникалар жұмылдырылған. Бұл жағдай облыс әкімінің тікелей бақылауында электр энергиясы қалпына келтіру жұмыстары барынша қысқа мерзімде жүргізілетін болады. Қай уақытта қосылады, белгісіз ба әлі? Пока белгісіз, жақын арада қосу керек болады.